Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 5 қарашаға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, бұл күннің жаңалықтары сіздерге қуаныш сыйлайды. Күтпеген жерден үлкен жетістікке жетесіз. Торпақ. Торпақтар, ескі жоспарларды еске алып, оларды жаңа күшпен оңай іске асырасыз. Сондай ақ бұл күні ірі заттарды сатып алу үшін өте жағымды. Егіздер. Егіздер, өмірді өзгертемін деп, сіз ойланбаған қадамдар жасайсыз. Бұл күні де кейін өзіңіз өкініп қалатын шешім қабылдауыңыз мүмкін. Сезімдерге бой бермеңіз дейді жұлдыздар. Шаян. Шаяндар, жаңа романтикалық қарым қатынас құру үшін жағымды күн. Бұл күні танысқан жаныңыз болашақта екінші жартыңыз болу мүмкіндігі жоғары. Арыстан. Арыстандар, бұл күні өзіңізге назар аудартып, адамдардың қызығушылығын туындатасыз. Адамдармен оңай тіл табысып, өзгелердің де, өзіңіздің де мәселеңізді шеше аласыз. Бикеш. Бикештер, отбасылық ортақ істерді жасауға қолайлы күн. Жалпы күн жеңіл және көңілді өтеді. Тіпті жоспарларыңыз 100% жүзеге аспаса да, сіз өзіңізді бақытты сезінесіз. Таразы. Таразылар, айналаңызда сізден үлгі алатын адамдар көп. Ал бұрынырақта ұрсып қалған кейбір жандармен бұл күні қайта табысу мүмкіндігі туындайды. Сары шаян. Сарышаяндар, бұрын соңды сіздерді жақтырмай жүрген адамдардың сізге деген көзқарасы жақсы жаққа қарай өзгереді. Олар сізді жаңа қырыңыздан танып, тиімді ұсыныстар да жасауы мүмкін. Мерген. Мергендер, бұл күні сіздер шабуылдаушының рөліндесіздер. Қиындықтардың келгенін күтпей, оны өздеріңіз барып жеңіп тастайсыздар. Тау ешкі. Тау ешкілер, сіздердің ащы тілдеріңізге қарамастан, басшылықпен жақсы қарым қатынасты сақтап қаласыздар. Күн жағымды жаңалықтарға толы, әсіресе батыл, ұсақ қиындықтан қорықпайтын адамдар үшін. Су құйғыш. Су құйғыштары, бұл күні бастаған істеріңізді оңай аяқтайсыздар. Келіссөздер өте сәтті өтеді. Сіз өзіңіз үшін тиімді нәтижелерге қол жеткізесіз. Балықтар. Балықтар, күннің сыйлар қуанышы көп. Өзінің кәсібін сүйіп жасайтын жандарды үлкен жеңіс күтіп тұр. Барлық қарсыластарыңызды шаңдарыңызда қалдырасыздар. 5 қарашаға арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.